ешкімге мысалы өмірімде жамандық тілеп жамандық жасап ондай көрген емеспін. Мүмкін ол дұрыс емес шығар, кейбір жаман адамдарға жамандық жасау керек шығар, бірақ мен сол жамандық адам жаман адамдардың өзіне жақсылық жасау керек деген принциппен солай жүрдім. Өткен ғасырдың 80-ші жылдарында қазақ теледидарында көрермендер керемет деп қабылдаған ұлттық колоритпен нақышталған бағдарламалар пайда болды. Оның бастауында отандық кино, жаңа фильмдер мен бағдарламалардың тууына себепші болған Камал Смайловтың есімі тұр. Камал Смайлов. Білмеген жанның бұл кісі кім деген сұрағына бір сөзбен жауап беру мүмкін емес. Өте санқырлы тұлға. Көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері, мәдениет бөлімінің басшысы, екі мәрте министр. Дәлірек айтқанда әуелі кинематография жөніндегі мемлекеттік комитеттің төрағасы, одан кейін радио және телехабар комитетінің төрағасы. Бір уақытта публицист, журналист, ғылыми дәрежелі ғалым, оқытушы, профессор, журналистер одағының төрағасы. Кино немесе теледидар саласына қатысы барлардың бәрі Смайловтың еңбегі туралы біледі. Ол кейіннен эфир әлемінде шебер болған көптеген журналистердің жолын ашқан ұлы ұстаз. Оның басшылығымен жұмыс жасау бақытына ие болғандар, тәлімгермен қаншалықты жолы болғандарына қуанады. Камалаға барлық осы біздің қазақ киноның режиссерлер, операторлар бар ғой. Сол Камалағаның оларға жақсы мұғалім болған. И қазіргі режиссерлер, операторлар барлығы сол Камалаға біздің мұғалиміміз деп айтып жүрген. Мен өзім политехнический институттың металлургы болғансын, сосын үйреткен мені. Былай түсіру керек, былай көрсету керек, қасында жүріп, ошым, көп фильмдерді бірге істеген қасында жүріп, мен енді қасында болдым. 33 жасында Камал аға бюджеті 100-ден 1000 рубльге бағаланған қойылымды және құрамында атақты режиссерлер, операторлар, суретшілер, музыканттар бар 1500 адамнан құралған команданы басқара бастады. Жас болғанына қарамастан, Камал Смайылов күрделі кинематографиялық әлемге тез және оңай қосылды. Өйткені ол өзінің шығармашылық қабілеті мен экрандық өнерді терең түсінетінін көрсете отырып, кинематографияның дүрбелең ортасына енген жарқын шығармашылық адамы болды. Бір қызығы Камал Смайлов осының бәрін ләззат санамаса, азап санамайтын сыңайлы. Бұл тек мәртебе қоғандыққа ұқсамайды. Өзі сүйетін іске шексіз берілгендігі шығар. Бір кезде өзі бастаған істің ендігі тағдырына қабырғасының қайысқандығы болар. Нәтижесінде Камал ағаның бастауымен қазақ фильм жаңа асуларды бағындырып, атақтар мен марапаттарға ие болды. Камал аға жастардың, жаңа ойдың қолдаушысы болды. Радио мен телевизияда қатар істеген қыз жігіттер оны мінезінің ашықтығы мен қарым-қатынастағы қарапайымдылығы үшін және журналистік тапқырлығы үшін жақсы көретін. Редакция қызметкерлеріне ол үнемі ойдан қойылған шектеуден шығатын, басшылыққа емес, қарапайым халыққа ұнайтын телебағдарламаларды түсіруге рұқсат етіп, бар жауапкершілікті өз мойнына алатын. Біздің дана халқымызда балаға қандай аят қойылса, оның болашақ тағдыры соған байланысты болады деген наным сенім бар. Сол себепті атына сай өнерге жаңалық енгізгісі келген әрбір талапкердің қамалына айналып, олардың жазықсыз оққа қалуына себеп бермеген. Жұмысында тәртіп пен тиянақтылықты талап ететін Камалаға өз отбасында асыл жар, қамқор әке бола білген. Thank you.
өмірінің соңғы 10 жылында оқытушылықпен айналысып, талантты шәкірттер тәрбиеледі. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы қабырғасында кино және ТВ факультетінің ашылуына атсалысқан қайраткерлердің бірі болды. Қазіргі таңда өнер ордасының бір бұрышында біздің білім алып жүргеніміз осы кісінің арқасында. Мыңның бірі емес, мыңнан біреу. Жаратқанның айрықша мейірімі түскен нысаналы перзенті. Әбіш Кекілбаев.